Төтеншіліктер мен Ақжайық мемлекеттік табиғи резерватының қызметкерлері бірлесіп, қызыл жалынға тосқауыл қою мақсатында оқу-жаттығу жиынын өткізді. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан өрт алған алқапты төтеншіліктер мен резерваттықтар дер кезінде құрықтай алды. Дегенмен техниканың да тапшылығы қиындық туғыз. Себебі батпақта аумақты қаражаяу араламақ түгіл, өрт сөндіру көліктерінде кесіп өтуі мұңға айналған. Оқу-жаттығу жұмыстарын өз көзімен көріп келген тілшіміз толығырақтар қатысын. Күн жылына салысымен облыс аумағында дала өртінің қаупы артады. Оқу-жаттығу кезінде өрт шалған аумақты қызметкерлер дереу ауыздықтауға кірісті. Тілсіз жаудың дер кезінде құрықталуына табиғатта септігін тегізді. Өйткені ауа райы жауын шашынды. Ақжайық табиғи резерватының Каспий теңізінің суының тартылуы байланысты қураған қамыстар көп. Ол қураған қамыстарды өртенген кезде ол жерлер сулы батпақты болады. Сол себепті ол жерлерге жол талғамайтын техникалар бізге өте қажет. Бізде қазір екі үлкен Урал және ЗИЛ, сосын екі кішігірім УАЗ автокөліктер бар, сосын екі трактор ғана бар. 56 инспектор бар, 8 өрт сөндіруші бар. Алдымен резерватқа тиісті аумақты қызметкерлердің өздері залалсыздандыру қажет. Ал көмек күші керек болған жағдайда төтеншіліктерді аянып қалмайды. Оқу-жаттығуға бас аяғы 50-ге жуық қызметкерлер қатысты. Осы резерваттың дала өрттерінің алдын алу уақытында рейдтік жұмыстар жасаймыз. Рейдтік жұмыс барысында енді мынау қазір өздеріңізге белгілі Ақжайық табиғи мемлекеттік резерватының аумағына бөтен кісілердің жүруіне, кіруіне, аңшылардың кіруіне тыйым салынған. Сол себепті осы территорияда жүрген қызмет, осы адамдар, қарапайым адамдарды, аңшыларды байқалған жағдайда оларға осы әкімшілік құқықтық туралы кодексімен жауапкершілікке тартылатын болады. Тілсіз жау жағадан алғанда техниканың тапшылығы бүйірден құсат. Әкімдіктегілерге қолқа салғанымен әзірге күй осы, ендігі бар үміті қала тұрғындарында болып тұр. Өйткені олардан табиғатқа келген зобалаңның кесірінен биыл 1200-ден астам гектар жер өртке оранған. Нұржол Жақсылғайбек, Ғалымов, жаңалық қызметі.